Шымкенттіктер кез келген жаңалықты жатырқамай қабылдауға да үйренді. Қоғамдық көліктерге енгізіліп жатқан SMS төлем жүйесін сынауға да белсенділік танытып отыр. Бұған дейін кондукторға қолма-қол ақысын беріп келген шаһар тұрғындары енді смартфон арқылы есептеседі. Төленген соң сол жерде несі шығады, чегі, электронды чегі уақыты көрсетіледі. Сол арқылы төленгені кондукторға көрсетіліп, дәлелденеді төленгені. Қазір енді бұл жүйе өткен аптада қойылды. Қазір кондукторлар мен жаңағы жүргізушілер арасында түсіндіру жұмыстары, бірсыпыра түсіндіру жұмыстары өткізілді. Енді қазір олардың өкілдері бүгін тағы да инструктаж, жаңағы кондукторлармен толығымен инструктаж өткізеді. Оның ерекшеліктерімен, жаңағы нелерін бәрін толығымен тағы да өткізеді. Бұл пилоттық жоба. Пилоттық жоба әзірге үш қоғамдық бағытта сыналады. Атап айтсақ, 141, 147 және 148 автобустар таңдалып алынған. Жыл басында қаланың шет шағын аудандарына қатынайтын жолаушылар ғана электронды түрде төлем жасайды. Ал жыл соңына дейін бұл жүйе қаламыздың барлық қоғамдық көлігіне енгізілмек. Сол қолмен төлеп отыр ғой қазір, кәдімгі 70 теңге билетпен. Сол анда SMS пен жаңа төлейтін бар, оны білмедім, оны қалай істетеді. Өздері төлейді ма адам? Өздері төлейді. Қалай? Білмеймін, көрген жоқпын әлі төлеген. Негізі төлеу үшін қойып қойды соны. Ол төлесе сіз қалай білесіз төлеген бар? Мен білмейді екенмін оны, түсінбе. Әлі хабарым жоқ. Төлегендер адамдар бар ма? Жоқ, төлеген жоқ әлі ешкім. Төлеген жоқ. Айта кетейік, шымкенттік жолаушылар Билайн және KSL операторлары арқылы төлем жасайды. Яғни тұрғындар ұялы телефондарына қосымша өткізіп, немесе SMS кодпен хабарлама арқылы жол ақысын береді. Қаржы бірліктен немесе есептегі ақшадан алынады. Ескере кететін жайт, жолаушыға қосымша үстемелер болмайды.